Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгін біз қазақ әдебиеті пәнінен заман шындығы деп аталатын екінші бөлімнің екінші сабағын бастаймыз. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы Баққожа Мұқайдың Өмірзая романы, 4-ші тарау. Бүгінгі сабақта жүзеге асырылатын оқу мақсаты әдеби шығарманың жанрына қарай композициялық ерекшеліктерін айқындау. Оқу мақсатына сәйкес сіздердің меңгеретіндеріңіз әдеби шығарманың жанрына қарай композициялық ерекшеліктерін айқындайсыздар. Оқушылар, 4-ші тарауды бастамас бұрын 3-ші тараудан алған білімімізді тексеріп көрейік. Ол үшін қойылған сұрақты мұқият тыңдап, жауап берейік. Бірінші сұрақ: татар шалдың аяғанға пәтерді босат деуіне не себеп болды? Екінші: аяғанның басынан қандай қиындықтар өтті? Үшінші сұрақ: аяғанның айтуы бойынша «Қазақтар» деген кітап жазылса, қандай кінә тағылмақ? Өте жақсы, оқушылар. Барлық сұрақтарға дәл, нақты жауап бердіңіздер деген ойдамын. Оқушылар, 4-ші тарауда құрылысшы жастар мен студенттер арасындағы оқиғалар баяндалады. Алматыға арман қуып шалғайдағы қазақ ауылынан келген талапты жастардың оқуға түсе алмай, құрылыста, мақта, мата комбинатында, кілем фабрикасында, түрлі зауыттар мен цехтарда қара жұмыс жасайды. Талабы таудай сол жастардың бірі Асылхан мен Хадишада құрылыс саласына келеді. Құрылыста жұмыс жасайтын Геркулес пен Арап және Аяған, Асылхан мен Хадишаның арасындағы келіспеушілікке куә боламыз. Құрылыста бұрыннан жұмыс жасайтын жастар Геркулес пен Араптың есерлік әрекеттерінен жапа шеккен еді. Құрылысқа Асылхан, Аяған сынды намысшыл жастардың келуінен олардың қара күш иелеріне біріге қарсы әрекет жасауы арқылы тосқауыл қояды. Ал енді сабағымыздың оқу мақсатына сәйкес бірнеше тапсырмаларды қарастыратын боламыз. Бірінші тапсырма: шығарманың осы тарауына сай басты оқиғаларды анықтаңыз. Бұл тапсырмада ұсынылатын дескриптор тарау мазмұнын меңгереді, басты оқиғаны анықтайды. Иә, оқушылар, бұл тапсырманы ойдағыдай орындады деп есептеймін. Аталған бөлімдегі басты оқиғалар: құрылысшы жастар, Геркулес пен Араптың есерлік әрекеттері, жастардың қарсыласуы, бірлік еткен озар, бірлеспеген тозар. Өте жақсы, оқушылар. Барлық сұрақтарға дәл, нақты жауап бердіңіздер деген ойдамын. Бүгінгі сабағымызға қажетті әдеби теориялық ұғымдарды еске түсірейік. Сарказм дегеніміз не? Сарказм — шенеу, мысқыл. Ащы мысқыл, кекесін, сықақ, келеке гректің шымшып тарту деген сөзінен шыққан. Сөзбен түйреу,
еткетті батыру деген мағынаны береді. Екінші тапсырма. Сарказмның кейіпкер бейнесін ашудағы қызметіне төмендегі кестені пайдаланып талдау жасаңыздар. Сарказм деген не? Балалар, сарказмның мағынасын біз білеміз. Кейіпкер сөзі. Ей, профессор, бізді жұмысқа салып қойып, қайда жоғалып кеттің? Деді қарсы кездескен Геркулес. Осы шығармада кейіпкер сөзінен сарказмды табайық. Бұл жерде сарказм профессор, кекету, мұқату қызметінде. Дескриптор. Сарказм мағынасын түсінеді, кейіпкерлер сөзінен сарказмды табады, қызметін анықтайды. Өте жақсы оқушылар. Барлық сұрақтарға дәл, нақты жауап бердіңіздер деген ойдамын. Оқушылар, сендерге мынадай өзіндік жұмыс ұсынамын. Аяғанға араша түскен Асылхан мен Қаршадай қазақ қызының іс-әрекетіне баға беріңдер. Шығарма кейіпкерлерінің басына түскен жайға өздерің кезіксеңдер қандай шешім қабылдар едіңдер? Асылханның әрекеті, Хадишаның әрекеті, оқырманның әрекеті. Жарайсыңдар, зерек, зейінді жас достар. Олай болса, мақсатқа жету жолындағы қадамдарыңызды жетістік баспалдағы арқылы бағалап қорытындылайық. Түсінбедім, аздап түсіндім, түсіндім, қолдана аламын. Жетістікке жетер жолдарыңда кедергілер аз болсын.